Уйма отауында мектеп, балабақша, қандағашта мектеп, әйке ауылында спорт кешені. Шуварқұдықта бассейн құрылысында қиындықтар бар. Үнемі уәде беріп, бірақ сол уәдесін орындай алмаған мердігерлер бұл жолы тағы да уақыт сұрады. Бірақ уақыт тапшы, құрылыс дер кезінде аяқталуы тиіс. Облыс әкімі мердігерлерді жиып ескерту берді. Бір жыл бұрын айтқан сөзін қайталаған құрылыс компаниясының басшысына келісімшартты үзетінін айтып қоштасты. Асхат Жақаров өңірде әлеуметтік нысандар салумен айналысып жүрген компаниялардың басшыларымен кездесіп, құрылыс жобаларының аяқталу мерзімдерін талқылады. Облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Ержан Мұздыбаевтың айтуынша, Байғанин ауданының Оймауыт ауылындағы 150 орындық мектеп балабақша, Мұғалжар ауданының Қандағаш қаласындағы мектеп, Ақтөбедегі нөмірі 51 мектеп гимназиясының қоймасы, Темір ауданының Шұбарқұдық ауылындағы бассейн, Әйтеке би ауданының Айке ауылындағы Гар типтегі спорт кешені және Шалқардағы фитнес орталықта қиындықтар бар. Биылғы жылға барлық қаржыландыру көздерінен 323 жобаны жүзеге асыруға 110 миллиардтан астам қаражат бөлінген. Оның ішінде осы 10 айдың осы 15-ші қазанға сәйкес 51% немесе жылдық қаржының 56 миллиарды игеріліп отыр. Білім беру нысандары бойынша жалпы 29 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Биылғы жылда оның ішінде қарастырылған қаражат 14 миллиард доллар құрайды, игерілген қаражат 7,5 миллиард. Бүгінгі таңның өзінде 11 нысанның құрылысы аяқталып отыр. Отырыс барысында өңір басшысы проблемалық объектілерді салып жатқан әр мердігерден жұмыстардың кешеуілу себептерін сұрады. Әсіресе Қандағаш қаласы Самал ықшамауданында 600 орындық мектеп құрылысы сын көтермейді. Құрылыс 3 жыл бұрын басталғанмен әлі қолданысқа берілмеді. Жобаға 2,5 миллиард теңге қарастырылған. Отыр не деп айтты? Сдам. Сдам, я общаюсь. Разрывай с ним договора, я не верю. Уже кредит доверия. Сколько раз мы так встречались, говорили, подавайте на него суд. Загерли, да, у вас алкоголь после суда сосуда. Да мы просто еще разместим. Айтып өтейік, су тасқыннан зардап шеккен Мұғалжар және Ойыл аудандарының ауылдарында 5 білім беру нысаны бой көтеріп жатыр. Ойыл ауылында 320 орындық және Мұғалжар ауданы Көтібар ауылында 60 орындық мектеп. Сондай-ақ Жағабұлақ, Ойыл және Қаратал ауылдарында 3 балабақшаның құрылысы қарқынды. Және Ланғызы, Межан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.